Қабылдауға жазылғандардың басым бөлігі аудан тұрғындары. Храмта ауданы Ақжар ауылының тұрғыны Рыскүл Алпысбаева жалдамалы пәтерде тұрады. Жұмыссыз, 5 баласы бар. Мен үй мәселесі соны қарастырсаңыз, көмектессеңіз. Жұмысқа тұрасыз ба бюджет мекемеге? Бюджет болады, детсадқа, мектепке. Тұрам, я, оны да сұрадым ауылдың әкіміне. Ондай жұмыс пока жоқ, тек қазір бәрін өзінің орындары бар. Мен оларды шығарып жібере алмаймын ғой дейді. Мен сол айтып едім, ондай бір баламды емізіп былай жігіт бар. Техничка сондайға да кіре беремін ауылда берсе. Жолдасыңыз ақылдасып көріңіз, храмтауда жайлық бір айға емес, 15 күнге айтты. 15 күнге. Сіз барып тұратын болсаңыз, оның басында үй бар. Абай деген совхозда. Ну, балдардан бір жерге, хотя бы интернетқа ма, или сол Абай селосына бір жерге кіргізуге мүмкіндік бар, бірақ жаңа адамдар бізге заявка келді. 15 күнге 150 мың теңгеден айлық береміз деп. Шамдаулық Нұрсұлу Жұмағазина зейнет жасына жақындағанда екі қолға бір күрек таппай жүр. Акиматтан жұмыс жоқ бізге. Берді де алмай. Ге пенсияға міне 6 ай қалды маған. Мен сол күнді арқалап, сол баланы қайткенде бағып, ешкімге неткізбейін деп, частныйлардан жұмыс істеймін, көрдешіне болып. Мен мына сөйтіп жүргенде қолымды сындырып алдым, бір ай болды. Сіздерді жұмысқа шақырғанда шығатындай болдыңыз сонда? Иә, шығамын, неге шыққызға. Егер мен өзім частныйда істеватырмын құрамтауда, егер де ойым болғанда енді адам алып қойдым. Сонда хабар беріңіз. Ал ақтөбелік Асылбек Оспанов 5 жылдан бері мүгедек баласын жалғыз өзі өсіріп келеді. Ұлының болашағына алаңдаған ол партиядан көмек сұрады. Қазір осы қалада тұрамын, университеттен уақытша акиматтан үй берген. Былтыр сол үйді не жаңағы Форта банкқа алдау деймін. Университеттегі домдарды. Сол пока сол жақта тұрады. Мен сізден сұрайын дегенім не ғой? Баланың еміне бір қаражаттай болса дегенім ғой. Қай жері ауырады? Бала туылғаннан ДЦП. Анада қанды енді үйде жасамаған жағдайды мемлекет сондай жағдай жасайды анау. Ана жайнаның ішін көрдің ба? Білгенмен ішін көрсең керемет. Барлық дәрі дәрмек мемлекеттің мойнында болады. Емі, демі, тамағы, киімі барлығы сол мемлекеттің мойнында. Мына облыс обез арқылы қарайтын мекеме, ол через ГЧП жұмыс жасап жатыр. Соған мүмкіндігі болса өлі қарап ал, болмаса уақытша болса да шамал тапсырып сол жақтан жағдай жасай баланы. Еске салсақ, мұндай қабылдау әр айдың алғашқы аптасында өтеді. Өткен айда қабылдауға келген 5 көп балалы ананың мәселесі оң шешімін тапқан. Гүлнара Жолжанова, Аманжол Айтмағамбетов, Ақтөбе телеарнасы.